Баршаңызға сәлем. Бүгін біз осындай өте дәмді, әрі жасалу жолы өте ерекше самса жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, сіздер де жасап көріңіздер. Ең алдымен алдын ала теркадан өткізілген 200 грамм маргаринға 540 грамм ұнды қосып аламыз. Енді сұйық массамызды дайындап аламыз. 250 грамм жылы сүтке 1 жұмыртқа қосамыз. 1 шай қасық тұз және 1 шай қасық дрожж қосып, венчикпен жақсылап араластырып, бетін жауып қоямыз. Сұйық массамыз дайын болғанша, біз ұн мен майды қолмен жақсылап езіп, араластырып аламыз. Енді сұйық массамызды құйып, жақсылап жұмсақ қамыр илейміз. Біздің қамырымыз қолға жабыспайтын, өте жұмсақ болып шықты. Енді оны көтерілгенше бетін жауып қоямыз. Қамырымыз көтеріліп ашығанша біз салмасын дайындайтын боламыз. Салмасына пияз, картоп және де фарш керек болады. Дәмдеуіштерден қара бұрыш және де сельдерей қоссаңыздар, дәмі өте ерекше дәмді болып шығады. Ашыған қамырды үлкен бөліктерге бөліп аламыз және оны видеодағыдай жайып, кесіп ішіне салмасын саламыз. Бетіне жұмыртқаның сарысын жағып аламыз және де күнжетпен макты сеуіп, оны 180 градусқа 40 минуттың ішінде пісіріп аламыз.
Міне біздің самсамыз дайын болып қалды. Өте дәмді әрі жұмсақ болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, тіркелге кетуді ұмытпаңыздар.